Армысыздар, құрметті отандастар, кезекті тікелей эфир. Бұл тікелей эфирде көтерілетін тақырып, мынау крематорий не үшін керек? Бәріңіз білесіздер, былтыр біраз әңгіме жасалынды, мынау крематорийлер салыну керек деп, иә, осындай агитация жүргізілді. Түсініксіз болды. Мінекей жақында крематорий неге қажет, әділет министрлігі түсініктеме берді деген осындай бір ақпарат шықшы 27 қаңтар күні. Қазақстанға крематорий құрылысы не үшін қажет болды? Бұл сұраққа әділет министрлігінің сарапшылық жұмысын ұйымдастыру департаменті қарасты сот сараптамалары орталығының жұмысын бақылау басқармасының басшысы Темірболат Қожамжаров жауап берді деп хабарлайды Адырна ұлттық порталы Қазақпаратқа сілтеме жасап. Пандемияның шарықтау шегі кезінде COVID-19 індетінің көз жұмған азаматтардың саны құрт өсіп кетті. Ауруханалардың паталық анатомиялық бюросы мен соцмедициналық моргтарға адамдардың денесі көп жеткізіліп, ондағы қызметкерлер жүктемені еңсере алмай жатты. Ал бұл жағдай халықтың ашуын туғызды. Сонымен қатар кісілердің денесін алмай жатты. Денесін паталық анатомиялық және сот медициналық ашу кезінде медициналық маска, костюм, пакет, бинт, шприц секілді қауіпті заттар көбейіп кетті деп түсіндірді Темірболат Қожамжаров. Оның айтуынша, мұндай жағдайда қауіпті заттарды жоюдың бірден бір амалы арнайы пештерде өртеу. Өлімін бұрынғыдан көбірек тіркеліп қауіпті заттардың артуы Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында аса қауіпті биологиялық қалдықтарды жоюға арналған жоғары технологиялы пештері бар паталық анатомиялық бюроларды салуға мәжбүрлеген. Қазақстанда өмірден өтіп кеткен шетел азаматтарын жерлеуге қатысты да мәселе ғой туындады. 2019 жылы қайтыс болған 50 шетелдік азаматтың денесі тексерілсе, ағзасын ашу арқылы зерттеу өтіп кеткен жылы 200 азаматты осылай тексеруге тура келді. Шекаралар жабылып, отанына қайтару мүмкін болмағандықтан олардың туған туыстары моргтарға жүгініп кремация жасатуға өтініш білдірді. Паталық анатомиялық бюролар аса қауіпті вирустан немесе коронавирустан көз жұмған біздің азаматтардың денесін кремациялауды көздемейді. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрі 2018 жылғы 18 желтоқсанда бекіткен номер 40 бұйрығынан 239 ережесінің 4 бөлігінде көрсетілгендей адамның денесі тек туған туыстарының келісімі бойынша кремацияланады. Кремациядан кейін күлі туыстарына беріледі. Осы мақсатта әділет министрлігіне жоғары технологиялы пештері бар паталық анатомиялық бюроларды салу үшін Нұр-Сұлтан қаласына арналып 1 миллиард 475 миллион теңге, ал Алматы қаласын арналып 1 миллиард 744 миллион теңге бөлінді деп қосты Темірболат Қожамжаров Адырна ұлттық порталы осындай мәліметті. Мұндай мәлімді біраз бұқаралық ақпарат құралдары таратты, ұйымдастырып биліктер осындай установка берді. Жаңағы 1,5 миллиард Астана, 1,7 миллион Алматыға кадр осындай ақпарат кетті. Бұның артында не тұр, кім тұр, анық айтып қояйын. Бұл кезекті Назарбаевтың аферасы, кезекті осылай ақшаны жымқыру. Ешқандай мынау департаменттің жаңағы әділет министрлігін ешқандай қатысы жоқ. Бұлар пешке ғана. Осылар арқылы ақшаны осылай жібереді. Сосын жаңағы ары қарай жылжытады. Тендер жасата ма, әлде мына жігітке бере сала ма, не мына жігітке, бұл жігітте өз 2-3 фирмалар бар. Міне осындай, мен кеше ақпарат бердім ғой, мінекі Сапар Нұрашев деген, жақында 18 қаңтар күні қамады деді, сосын келесі күні шыға келді, қамалған жоқ деп, себебі бұл мына мүшелердің жаңағы мына топтың мүшелері, жаңағы сыбайласқан топтың, бұл жөнінде тағы да мен қайталап айтамын, кеше айтсам да. Сапар Нұрашев Алматының қаласының руководитель управления комфортной среды дейді. 2009 жылы бұл кісі ТО БН Азия Альянсты басқарған. Сол уақытта, дәл сол күндері, мына жаңағы
управление комфортной среды деген сонда бастығының орынбасары болып жұмыс істеген. Кейін сол неге бастық болып шығады жаңағы начальник управления болып. Жаңағы БН Азия мелші предприятие дейді, жалған мекеме. Иә, сол бұлар банкротты жасайды. Мен кеше қойдым жаңағы ақпаратты, иә. Сөйтіп банкротты жасайды да, мынау Алматы қаласының салық комитеті бұған иск береді, банкрот болып тағайындалады 11 сәуір күні. Иә. Сөйтіп банкрот қылады да 337 миллионды бұлар списаниеге жібереді. Міне, Ротелдің жаңағы несін қойдым, қайтадан өздерін тексеріп салыңдар. Бұл өте маңызды ағайын. Иә, бұл деген жай бір өсек тасып атқан емес. Бұл мына қылмыс, сыбайласқан қылмыс топтың нелері біз әшкерелеп жатырмыз, иә? Құжаттармен. Мынау бәрі құжаттармен. Мінекей жаңағы мына азамат сол жаңағы банкрот жасайды да, сосын жаңағы үкіметтің қызметіне тұрады да, жаңағы үкіметтің қызметіне тұрып, BI индустриалмен жаңағы фирмамен жаңағы неге тұрады? Договорға. Сөйтіп, бұл былықты жаңағы есіңізде ғой, былтыр үш не салды. Инфекционный больница Алматыда, Шымкентте, Астанада. 5,5 миллиардтан бөлінеді деді да, мынаған іс қозғалды. 5,5 миллиардтан 3 миллиард, 4 миллиардтай жымқырды деп. Көріңіз ғой. Мына жерде де мынау не крематорияға келейік. Мен Ресейдің сайттарына кіріп шықтым да, жаңағы крематория қанша тұрады деп соны қарап шықтым, иә. Бір не бар? Жажда деген бір бизнес журнал сол 17-ші жылы қойған бір ақпаратты мінекей. Негізінде мынау жерлеу бизнесмен негізінде жеке кәсіпкерлермен айналысады дейді олар. Негізінде бүкіл дүние жүзінде солай. А мына бізде үкіметтің жаңағы мекемесін ашады, жаңағы арнайы, сосын жаңағы ақшаларды береді. Бұны қазір түсіндірем, бұл жерде қандай не болып тұрған қылықтары. Міне, бизнес план жасатқан жаңағы жажда деген несі журнал. Сонда мидай далада нені ашып жаңағы крематория жасау үшін қандай жұмыс жасау керек дейді бұлар. Жер сатып алу керек дейді, иә, жер сатып алады, оның сыртында жаңағы құрал жабдығын сатып алады, сөйтіп құрылыс жасатады нөлден. Құрылыс жасатады да жаңағы салат, сонда шығының бәрі не бары 20 миллион рубль. 20 миллион рубль деген, ағайын, қазір мынау неге кірсеңіздер интернетпен, 1 рубльдің құны 5 теңге 58 тиын. Соны көбейтсеңіз 111 миллион 700 мың теңге. Соның ішінде пеш дейтін кремация жасайтын төртеу Петербургтың жаңа неге теплопроект деген холодильный камера 5 сыю, сосын диірмен бар жаңа сүйекті нететін уататын контейнерлері бар жаңағы урнаны ұстайтын прақтың жаңағы, иә. Сөйтіп сол бүкіл шығындары таза далада салып, ғимаратын салып, бәрі не бәрі 111 миллион теңгеден аспайды. Бұлар 1 миллиард 744 миллион теңгені бөліп жатыр. Сонда бөлгенде 111 миллионге 15,6 есе. Мінекей, көбейіп жіберген. Сөйтіп бұлар жаңағы сметаны көбейтеді да, мына жігіттерге береді объемді, бұлар тартылатып шайнап жейді. Жейді, сосын жаңағы фирмаларын банкрот қылады да, көк тиын төлемейді, иә? Ақшаны жымқырады, тұмау банкрот қылады. Қарасыз, бұл схема бүгін істеп жатқан жоқ қой. 2018 жылы мен бірінші мамыр айында, маусым айында мен жаңағы осындай не бір тақырып көтердім де, коррупция тере Назарбаев деп сонда көрсеттім осы, дәл осы схеманы. Мен Торғайда тұрғанда осындай схеманы өзім көзімде өтті. Үкімет ақшаны бөледі, үкімет мекемесіне жаңағы сатып алады қымбатқа 10 есе. Ол уақытта мындай болған жоқ, аппетиттері 15 есе, 15,6 есе көріп тұрсыздар, иә, мынау несі. Ол уақытта 5 есе, 6 есе деп аппетиттер кішкене шамал болды. Менсіз сатып алған арқалыққа фабрика, не керамическая дейді, сосын жаңағы молока сүт өндіретін заводты
шетелден сатып алады да бушныйларды, сосын жаңағы ақшаң жымқырып ана жұмыс істеген жоқ. Мен соны қойғанмын 2018 жылы. Коррупция тере это Назарбаев. Назарбаев ол коррупция деген сөз. Сонда көрсеттім. Міне жақында 2 жыл бұрын Сағынтай премьер болғанда айтты, 1200 не мекеме аштық деді, иә. Жұмыс істемейді дейді. Тоқай 19 жылы келдігі ол да айтты, 1350 мекеме ашылды дейді мынау тәуелсіздік алғаннан. Біреуді жұмыс істемейді. Неге дейді? Білет неге екен? Себебі осылай схемамен бәрі істелінген. Сметаны көбейтеді, 10 есе, 15 есе жаңағы құрал жабдығын сатып алады, самолет шығарамыз деді, вертолет шығарамыз деді, планшет шығарамыз, компьютер, анау не солнечный панель шығарамыз деді. 1350 миллиард долларды соларға кіргізді. Мынандай алаяқтар, асвой дейді, иә, асвой деген енді қазақша қалай болады, игереді, игереді деп кавычкада игереді, тонайды, мыналар банкрот қылады да сөйтіп ақшаның бәрін офшорға шығарады, біреу де сотталмайды. Анау Елжан Біртанов неге сотталмайды дейді? Неге сотталады? Себебі бұлар команда, мінекей бригада, бұлар жаңағы ақшаларды осылай жуып береді да Назарбаевтың жаңағы Тоқаевта да бар ол деген кадры бұл жүр, ешқандай қатысы жоқ сияқты. Баласының атында, әйелінің атында, әйелі таза Ресейдің гражданка екен, мінекей оның ешқандай мәніміз жоқ, біз деген жүрміз, ешкімнің шаруамыз жоқ, не болып жатқан, қалай болып жатқан. Мінекей сөйтіп 1350 мекеме ашып осылай банкрот қылады да ұрлап жатыр. Мынау крематорий де сол үшін ғана керек. А мына жерде жаңағы айтып жатыр, осылай осылай пандемия болып қалды, шет елдің азаматтары қиналып қалды. Қайдағы шет елдің азаматтарын ойлайды, өзіміздің халқын ойламағанда. Былтыр мынау су тасқыны болды Түркістан облысында, Жетісайда, 31 мың адам жаңағы неге эвакуацияға шығарылды. 31 мың адам. Сол мамыр айында Тоқаев сөйледі ғой, көмектесемін деп. Көмектесті ма? Атаның басы. Бір дидиханға көмектескен жоқ. Кеше мен не қойып отырмын ғой материал. 135 миллиард теңгені жымаяғы анау Шымкенттің ипподромына жарылқатамыз, жаңа ипподром салып береміз, ғимарат саламыз деп. Осы схемамен жұмыс істейін деп жатыр жаңағы егер отмывать етіп жаңағы освоить дейді. Бұл ақша кімдікі емес? Мынау алаяқтық емес ақша, инвестиция жасап жатыр деп құлақ тонырып жатыр Шымкенттің әкімі да. Шымкенттің әкімі ол деген бұл да, ол да ол торпеды мынау сияқты. Мынау да, мынау да, Шымкенттің әкімі де бәрі торпедалар. Бізде әкім жоқ, бізде анау қай болса да облыста әкім жоқ, бәрі де осындай торпедалар. Назарбаевтың осы жобасын жүзеге асыр. Жоба біреу, бюджет ақшаларын жеу. Бір жыл бұрын 100 миллиард доллар қорда жатқан ұлттық қорда. Біз оған шаруамыз жоқ. Ал ол ұлттық қорда қазір қалды ма, 50 миллиард қалмады ма, құдай біледі. Осы былтыр наурыз айында 14 миллиард алды да 3 айдың ішінде жымқырды. 3 айдың ішінде жаңағы тағы да мен мына ерінбеймін көрсетуге, мына батырды 88 мекемесінің осыған аударды. Осындай фейк фирмаларына ақшаны шығарады да сосын банкрот қылады да. Қараңызшы, мынау Сапар Нұрашев Ротелді тексеріңіз қайтадан, менің сөзімді. Ротелде көрсетілген сол Сапар Нұрашев жаңағы БН Азияның мекеменің басшысы сол уақытта акиматта жұмыс істеп жатыр. Қараңызшы, қорқпайды ештеңеден. Оларға ештеңе істемейді. Себебі прокурор, сот, полиция осы сыбайласқан жүйенің мүшелері. Міне не үшін керек мына жаңа айтқан крематориялары. Басқа ешқандай несі жоқ. Есіңізде ғой, экспо ашамыз. Экспоны қазір халық шақырып, 2 миллион халық келіп, турист келеді, қазынаны толтырады, шығынданайық, аямайық деп, иә, 3,5 миллиард теңгені осылай 15 есе сметаны көбейтті да, жаңағы шарды іліп қойды бізге, шарға барып, аңқау қазақ, аңқымақ қазақ соны фотоға түсіп, соған мәз болып жүрміз ыржи. Қаншалықты біз топаспыз, иә, былай шынымен айтқанда, иә, қанша біз сондай аңқаумыз. Қашан бұлай болады? Оның сөзі не ғой енді бізге күліп атқаны, біз наузымызға қарап тұрған сенгіште момын халық деп. Мынау сол тағы да мен жанай қайым шымкенттіктерге, тоқтатыңдар 135 миллиард теңгені, шығындар алаңдарға, тоқтатсын, керек жоқ шыққандай ғимараттарды. Мынау алда қазір міне көктем келе жатыр, былтыр диқандар қатты неге банкротствоға түсті,
анау нелер өсіріп жатқан бәрі өнімдері сумен құйып кетті, оларға ақша берген жоқ, кредиттерін қалай жабатынын білмей жатыр. Осы ақшаны бөлсін диқандарға. Шымкент, Түркістан облысында 3 миллион халық тұрады. Диқандар шығындар Шымкент алаңдарына тоқтатындар. Мына ипподромды темесіндер, ол негізінде ипподром Шымкенттің ол архитектура жаңағы өзі несі бір исторический памятник дейді. Оған тигізуге болмайды. Анау ЛРТ есіңізде 1,5 миллиард доллар теңге емес жымқырды. Бірнеше бетонный столбтар қойып қойды Астанада. Тағы дағы қазір енді қазақтар соғым қасына барып фото түсу керек, ненің қасына сияқты. Ана Экспон сияқты. 1,5 миллиард долларды кредит алды Қытайдан. Үкіметтің фирмасына тағы да. Астана ЛРТ деп фирма ашты, соның директорлері жымқырды. Қытайлар қысты бұларды. Не істеді? Народный банктан кредит алды Астана ЛРТ, гарантия үкімет берді. Народный банк ақшасымен Қытайдың кредитін жауып тастады да, қазір проценттер ұрып жатыр. Тимур Көлебай сасып тұрған жоқ, ол төленбейтінін білет, оған қайта жақсы қарыз көбірек жиналсын, керек уақытында баратты арыз жазып, үкіметті міне сендер гарантсыңдар, ақшаны беріңдер. Ақшаны қайдан алады? Жаңағы баяғы біздің ұлттың қордан алады да, Тимурға бере салады. Қай қадам болса, бәрі саналған алдау, тонау, жымқыру. Мыналар Назарбаев, Тоқаев, Тимур Көлебаев, Дариға, Мариға, Болат Назарбаев жетеді олар. Бір 2-3 шақты сондай нелер бар, алаяқтар. Бізді осылай тонап жатыр. Біз отырмыз аңқау. Жағдайын айтып, мұң мұқтажды жақсы көреміз. Анау Мамайды каналын қараймын, бәрді ойбай мұң мұқтажын айтады да, соны боғын езіп отырады, мұң мұқтаж деп. Мұның мұқтажын айтып қажет жоқ ағайын, бұның тоқтатуын амалы, бірақ қана бұл жүйенің қызметін доғарту керек. 31 қазан күні Ресейде, бүкіл Ресейде жарияланды митингке шығады халықтар. 23 желтоқсан қаңтарда, 23 желтоқсан қаңтарда шықты, мінекі 31 қаңтарда ертең тағы да шығады. Мен де шақырам, бүкіл Қазақстан азаматтарын көтеріліңдер. Мінекі батыста көріп жатырмыз қазір, мына Қытай фирмаларына қарсы адамдар не ереуілге шығып жатыр, забастовка жасап жатыр. Қазақтың қыры қарагөз балалары тыңдаңызшы, не дейді? 67 мың теңге жалақымыз дейді. Біз сұрап жатырмыз, көтерін дейді, екі есе дейді. 150 мың қылыңдар дейді. Бүгін тағы да сөйлеп жатыр қазақтың жігіттері, Қытайлар шықты, басшылары айтады, 110 мың теңге төлейміз шығындар деп. Енді бұған келіспейміз деп жатыр. 150 мың. 150 мың теңге ол ақша ма? Қараңызшы, біз Қазақстанда ештеңе өндірмейміз. Біз қандай киім, носки, трусы, күрек те емес. Ештеңе өндірмейміз. Бәрі мұнайдың арқасында. Ал мұнай тауып жатқан мінекей қазақтың қара көздері 67 мың теңге. Сонда қанша бір 150 евро алып жатыр. Көрдіңіз ғой. Қытайлар налог төлемейді айтпақшы. Себебі Назарбаев сондай заң шығарды 2009 жылдан бастап. Ал мынау байғұс қазақ мінекей тегін жұмыс істеу керек. Қытайда 67 мың теңгеге ешкім жұмыс жасамайды. Құлдарды тауып жатыр осы қазақтың ішінде. Себебі үнсіз отырмыз. Сондықтан батыс көтерді ме? Бүкіл аймақтар Шымкент көтерілу керек те, мына жүйені біз шайқауымыз керек. Бұны шайқап құлатпағанша тынышталмауымыз керек. Қорыққандар, ереуілге шығыңдар, митингке шығыңдар, азаматтық бағынбаушылық акция жасатуымыз керек. Қорқып көру жоқ, бұл заң бұзу емес. Заңды аналар бұзып жатыр. Конституцияны, қылмыстық кодексті, гражданский азаматтық кодексті бәрін бұзып жатыр бұлар. Сондықтан біз не істесек те, біздегі заңды. Заңсыз олар істеп жатыр екен. Бәрін тонап жатыр, салық төлеп жатқан жоқ, халықты қорлап жатыр. Бұны тоқтату амалы осы ғана. Күреске шақырамын мен ағай, сондықтан. Күреске ертең арғыны көктемге дейін бәрін шайқап, бұл жүйенің өмірін доғартайық. Қылмыстық жүйе елде басқармау керек. Екінші көтерілетін сұрақ, мінекей бүгін 31 қаңтар күні, қаңтардың соңғы күні Арон Атабек ағамыздың туған күні. 1953 жылы өмірге келген, жасы 68-ге толып жатыр. Шаңырақ жаңағы болған жағдай бойынша 2007 жылы Назарбаев заңсыз жала тағып 18 жылға отырғызды. Арон Атабек ақын, саясаткер және де Назарбаевтың жеке жауы.
жоғары моральды принципті адам, қағидасы бар. Білесіздер, бәріңіз естіген шығарсыз, естімегеніздер, иә, Арон айтты, Атабек, мен жаңағы Удуға арыз бермеймін, мен жаңағы ұятым таза, мен қылмыс жасаған жоқпын, мені былай шығарсын деді, не болмаса мен 18 жыл отырамын дейді. Мен Арон Атабекті туған күнімен құттықтаймын. Ең бірінші енді тілейтінім зор денсаулық. Менде бір өтініш, құрметті көрермендер, құрметті достар, мен қазір мына неге комменттерге іліп қоямын есеп шотын, туған қарындасы Арон Атабектің Разия Қабышевна Мутушева деген Каспи карточкасы бар, соған ақша аударыңыздар. Иә, мынау тамақ алсын, сосын киім алсын, қысты қысқы киім, ақшаны аямаңдар, артық болмайды. Иә, көмектесейік қолдан келетінді. Сосын мен қазір жақындарыммен сөйлесіп жатырмын, жақын туыстарыммен, таныстарыммен жақында сұхбат алып, Арон жөнінде, Атабек жөнінде бір материал қоймақшымын да, сосын өзімде бір идея болып тұр, қалай біз қоғам көмек жасай аламыз Аронды шығару жөнінде. Ол жақында мен жариялаймын. Айтарым осы, ағайындар, өзгеріс қаласақ күресуіміз керек. Осыған мен шақырамын. Қош сау болыңыздар.